День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли. Желаю всем ветеранам и свидетелям тех страшных дней долгих лет жизни, здоровья, счастья, а их детям и внукам гордости за свою семью, за свою родину, за свой народ. Удачи во всех светлых начинаниях. Низкий вам поклон, дорогие ветераны. Спасибо, спасибо, я говорю всем ветеранам за то, что живу, за то, что вижу леса и поля, за то, что свободна наша земля. Спасибо за победу. Жеңіс үшін рахмет. Спасибо за победу. Сәлем саған отаным, сәлеметсің бе, қымбатты сіңілім Сапура. Жиі хат жазамын деймін саған, бірақ жағдай мүмкіндік бермейді. Сенің жазған хатыңды алған соң бірнеше рет хат жаздым. Оны алғаныңды білмеймін. Жақында менен ұзақ уақыт хат болмаса, таңданба, бұрынғы адреске жаза бер. Себебін кейін хабарлармын. Бетімнен сүйдім, Алия. Жеңіс үшін рахмет. Спасибо за победу. Жеңіс үшін рахмет. Спасибо за победу. Қымбатты мама, көптен күткен хат пен посылканы тура алғы шепке жүргелі тұрған сәтте алдым. Бұл 1943 жылдың 10 қыркүйегі еді. Өзіме бір ағылма тисе де, мен қатты қуандым. Кішкене сыйлықты мен сияқты күткен жауынгерлер мен командирлер талап кетті. Үлкен рахмет. Жолымыз сәтті болды. Қымбатты әпкетай, сізді түсімде көрдім. Жеңіспен оралған соң айтатын нәрсе көп ақ. Қолымды қатты қысып, құшып сүйемін. Қызыңыз Мәншік. Менің майдангер жолдастарым сәлем айтып жатыр. Спасибо за победу. Жеңіс үшін рахмет. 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 Спасибо за победу. Спасибо за победу. Жеңіс үшін рахмет. Жеңіс үшін рахмет.